Сәлем, TikTok әлемі. Сіздер мен TikToker тарихшы тағы да. Бүгін сендерге рәміздер туралы айтатын боламын. 70 жыл бойы қазақ халқы өзіне тән қасиеттерін ескеретін рәміздерін қабылдай алмады. Тәуелсіз Қазақстан тарихында 1992 жылдың 2 маусымында Республика Жоғарғы Кеңесінің қазақ халқының егеменді мемлекет болған жаңа рәміздерін бекітті. Қандай әдемі, елтаңбамыз. Жарайды, басынан бастайық. 1992 жылдың басында Қазақстан Республикасының жалпы жаңа мемлекеттік нышандарын дайындау жөніндегі жұмыс тобын құру туралы Жоғарғы Кеңес Президиумының қаулысы шықты. Соған сәйкес арнайы комиссия құрылып, оның құрамында Әбділдин, Зиманов, Әбдірахманов, Шаймерденов және тағы басқа лауазым иелері болды. Сондай-ақ елтаңба ту әнұран жобаларына конкурс жарияланды. Оған көптеген шығармашылық өкілдері, талантты қылқалам шеберлері, сазгерлер мен ақындар қатысқан. Мысалы, мемлекеттік тудың конкурсына 600 адам қатысыпты. 1200 жоба ұсынылса, мемлекеттік елтаңба бойынша 245 жоба жасалған екен. Ал мемлекеттік әнұранның іріктеу конкурсына 750 жоба жіберілген. Мемлекеттік рәміздердің тағы бір маңызды нышаны еліміздің рухани тұтастығын білдіретін әнұранымыз. Төл тарихымызда әнұран екі рет қабылданды 1992-2006 жылдары. Алғашқы әнұранның сөзін Молдағалиев, Әлімбаев, Мырзалиев, Дәрібаев жазғаны белгілі. Ал оның әуені бұрынғыша қалған болатын. 8 жылдан кейін 2000 жылы 9 мамырда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әнұранымызды өзгерту қажеттігін қадап айтты және үкіметке нақты тапсырмалар берді. Нәтижесінде 2006 жылы қаңтарда «Менің Қазақстаным» әнұран ретінде ресми бекітілді. Оның әуенін жазған Шәмші Қалдаяқов, сөзін жазған Жұмекен Нәжмеденов болды. Біздің рәміздер туралы қызықты деген деректермен бөліскім келіп отыр. Ол үшін тез-тез лайк басамыз және комментарий бөліміне комментарий жазып кетіңіздер. Елтаңбада бейнеленген пырақтардың мүйізінде жет сақина бар. Ол жет ата мағынасында қолданылған. Қазақ үшін жеті сан ескіден қасиетті сан болып саналады. Кез келген мемлекеттік мекеменің маңдайшасына Қазақстан Республикасының туы болуы тиіс. 1992-2006 жылдары қолданылған әнұран үш шумақ, үш қайырмадан тұрған екен. Қазақстан Республикасының туының авторы Шәкен Ниязбеков 1992 жылы Қазақстан, ТМД, Түркия, Германия, Монголия елдерінен 1200-ге тарта суретші қатысқан конкурста жеңіп шығады. Талантты кісі. Шәкен Ниязбеков кеңестік кезеңде Волга автокөлігінің дизайн жасаушыларының құрамына қатысқан екен. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының авторы Жандарбек Мәлібеков Өзбекстанның еңбек сіңірген сәулетшісі атағының иесі болды. Ту үнемі оң жақ қарай желбіреу керек. Елтаңба көрінісі Қазақстан Республикасының азаматының кез келген құжатында болады. Ту туралы куәліктен бастап, зейнетақы кітапшасына дейін елтаңбаның белгісі қолданылуы міндетті түрде. Я, TikTok тарихшылар, бүгінгі елтаңба туралы TikTok ұнаса, міндетті түрде плюс қойыңыздар, жазылыңыздар, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Махаббатпен TikToker тарихшы.